Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид. Ниет болса, пандемия тұсында да жұмыс істеуге болады дейді сарғандық тұрғындар. Ауданда 70-ден аса мемлекеттік адам мемлекеттік бағдарлама игілігін көріп отыр. Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту жобасымен өз істерін ашты. Бірнеше жұмыс орнын құрды. Арнай Байделдинов көктемшіға үй құстарын көбейтуді қолға алған. Мемлекет қолдауымен қайтарымсыз 500 мың теңге несиеге кәсіп бастады. Инкубатор сатып алып, үй құстарының балапандарын көбейтіп жатыр. 500 мың грант алып, осы өзіміздің Қазақстанда шығарылған инкубатор балапан толығымен автоматтандырылған инкубаторды алдым. Ауылдың ішінде сұраныс көп болған соң қазын балапанына. Жартысы уже не забронированы дейді ғой, уже алдын ала алып қойғандар, жұмыртқаларын алар, бәрі алдын ала алып қойғандар. Жеке кәсіпкердің айтуынша, бұл құс өніміне деген сұраныс артып келеді. Тұтынушылардың дені аудан тұрғындары, жақын туыстары, көршілері де бар. Олар балапандарды сатып алғанына да дән риза. Көрші балам арнай мемлекеттен көмек алып, оқуын, курсын бітіріп, міне қазын жұмыртқасын алып, тоқпен шығарып, міне өсіріп, жеткізіп, былтырдан бастаған болатын. Өздері балапандай сатып ап, соны көптеп, көбейтіп, соның балапандарын бәріміз алып, өсіріп, түгел қарқ боп жатырмыз. Еңбек бағдарламасының қолдауын сарқандық Жұматай мен Сәнияның отбасыда көріп отыр. Олар қала орталығындағы жеке кәсіптерін дамытуға мүмкіндік алды. Қазір бизнестерін дөңгелетіп отыр. Бірақ олар жоспарларын іске асыру үшін алдымен тәжірибелі бизнес өкілдерінен кеңес алған. Арнайы оқыту курсынан өтіп, білімдерін жетілдірді. Кәсіпкерлерді қолдау қорының пайдасы көп екенін түсіндік. Қазір өзімде жұмыс бастадым. 4 адамды жұмыспен қамтып отырмын. Бізге көмегі өте зор. Мемлекеттен жеңілдікпен алған 6 миллион теңгеге жарнамалық өнім шығаратын ең қажетті қондырғылар сатып алды. Карантин кезінде халықтан түскен тапсырыста жиналып қалған екен. Қазір бизнес орталығының цехында жұмыс қызу. Осы аппарат алып бірсе жаңадан алдық. Енді жаңадан үйреніп жатырмыз. Арнаулы іске қосылып жұмыс жүргеннен кейін тағы да бір 2-3 адаммен жұмысына қамтимыз, Алла қаласа. Жұмыс істеймін, қайта оқып, кәсіптік білім аламын деушілерге мемлекеттік еңбек бағдарламасы жыл сайын үлкен қолдау жасап жатыр. Өткен жылы ауданның 300-ге жуық тұрғыны оның мүмкіндігін пайдаланған. Биыл 2020 жылға 35 адамға микрокредит беру жоспарлап отырмыз. Бүгінгі күнге бір адам 7 миллион ұсақ мүйізді мал шаруашылығын дамытуға алды, жұмыс жасап жатыр. Сонымен қатар бізде екінші бағыт бойынша жаңа бизнес идеяларды іске асыруға 200 айлық, 100 айлық есепті көрсеткіштегі мемлекеттік қайтарымсыз гранттар беріледі. Роза Дүйсебаева, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Абайды ұғыну, дінді ұғыну. Талдықорғандағы нөмір 5-ші Өтенай ауылдық кітапханасында Абай және дін тақырыбында онлайн кездесу ұйымдастырылды. Шара Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Қазақстанның құрметті журналисі, Жетісу телеарнасының бас продюсері Жұмахмет Жайлаубаевтың қатысуымен өтті. Сұхбат аясында Абай қара сөздерінің ислам дінімен сабақтастығы, діндегі адамгершілік тәрбие жайында сұрақтар қойылды. Сондай-ақ телеарналардағы тіл мәселесі, журналистердің біліктілігі тұрғысында да сөз өрбіді. Кездесуге мыңнан астам оқырман қатысты. Кері байланыс арқылы 200-ге жуық адам пікір қалдырды. Айта кетейік, жалпы нөмір 5-ші Өтенай ауылдық кітапханасында 2000-ға жуық оқырман бар. Онда 32 мың кітап қоры сақталған. Бұғанға дейін де бірнеше онлайн кездесулер өтті. Атап айтсақ, өнер жұлдыздарымен, спорт майталмандарымен және қаламыздың танымал ақын жазушыларымен де өтіп жатыр. Мұндағы мақсатымыз оқырмандардың талабын қанағаттандыру. Осыны ұйымдастырып отырған Өтенай ауылдық кітапханасының қызметкерлеріне алғысымды айтқым келеді. Өте тартымды болды. Енді аудиторияда кездесулерде айтуменен онлайн жағы отырып, өзімен өзі отырып сөйлесу мүлдем басқа дүние екен. Біраз тартыншақтады, қиындық болды. Көрермендердің деңгейін, биіктігін көрсетіп тұрды. Қойған сұрақтардың барлығы салмақты, ауқымды болды.
жауап беруді, қаншалық жауап бер алдым, оны көрімдер өзір бағалар. Шартарапқа шулу жасса, бүгінде әлемде 5 миллион 800 мыңға жуық адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 358 мыңнан аса адам қайтыс болды. Дәрігерлер 2 миллион 500 мыңға жуық науқасты айықтырып қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Коронавирустың алғашқы ошағы Ухан қаласында ауру белгілері білінбейтін 206 науқас анықталды. Бұл тұрғындарды жаппай тексерудің нәтижесі. 10 күн ішінде сынаманы 6,5 миллионнан аса адам тапсырған. Қалада тест тапсыратын 200-ден аса орын ашылды. Бұл ауру белгілері білінбейтін науқастарды анықтау үшін қабылданған шара. Сарапшылардың пайымдауынша ауруды жұқтырған адамдардың 1/3 бөлігі мұны сезбеуі мүмкін. Еске салсақ, коронавирус індеті шыққан Ухан қаласында 50 мыңнан аса адам бұл дертті жұқтырған. 3800-ден астамы қайтыс болған. Үндістандағы ірі қала тұрғындары карантин жағдайында жұмыссыз қалғандарына шағымдануда. Ал осы кезде елдегі шай егістерінде өнім жинауға жұмысшылар жетіспей жатыр. Үкімет осы екі мәселені бір жарлықпен шешуді ұйғарды. Билік жұмыссыз қалған азаматтарға шай жинауды ұсынып, жұмыспен қамтуға ниетті. Айта кетейік, бұл елде 140 миллион адам індетке байланысты еңбекақысынан айырылған, яғни жұмыссыздық деңгейі 7%-дан 28%-ға дейін өскен. Жапония билігі туризм индустриясына жаңашылдық енгізді. Пандемиядан ең көп зардап шеккен бұл салаға саяхатшыларды тарту үшін үкімет елге келген әр туристке 185 доллар төлеу туралы шешім қабылдады. Go to Travel бағдарламасына мемлекеттік қазынадан 12,5 миллиард доллар бөлінді. Жоба авторының айтуынша субсидия күншығыс еліне келген туристердің 50% шығынын жаба алады. Үкіметтен берілген қаражатты мейрамхана немесе сауда орындарында жұмсауға болады. Ал аталған соманы алу үшін турист жергілікті қонақ үйлердің бірінде тоқтауы міндетті. Оның өзін Жапонияның туристік компаниясы арқылы брондауға жет. Топтаманы ғалымтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Дзюдодан 2020 жылғы Еуропа чемпионатының өтетін уақыты белгіленді. Құрлықтық дода Олимпиада ойындарына ұпай берілетін жарыс болып қала береді. Аталған жарыс қарашаның 8 мен 10 аралығында Чехия астанасы Прага қаласында өтеді деп жоспарланған. Осы және өзге де спорт жаңалықтары келесі топтамада. Ауыр атлетикадан Қазақстан ұлттық құрамасының бас бапкері болып Бақыт Ахметов тағайындалды. Бақыт Ахметов елімізге белгілі зілтемірші. Азия және Азия ойындарының чемпионы. Бейжің Олимпиадасында Қазақстанның туын көтеріп шыққан. Оның басшылығымен 2009 жылдан бастап жасөспірімдермен жастар құрамасы халықаралық аренада жоғары спорттық нәтиже көрсеткен. Бақыт Бешімбекұлының шәкірттері ұлттық құраманың сапында да бар. Жазира Жапарқұл, Александр Зайчиков және Егор Сон сияқты спортшыларды Бақыт Ахметов тәрбиелеген. Оның үйлестіруімен команданы нығайту жоспарланып отыр. Еске сала кетейік, бұған дейін ел құрамасын Юрий Мельников 2016 жылдан бері баптаған, Татьяна Хромова, Вячеслав Ню, Алла Важенина мен Надежда Ногайсында спортшыларды дайындап шығарды. Италия чемпионатының асериясындағы 20 клуб бейне конференция режимінде маусымды аяқтау мүмкіндігін талқылады. Нәтижесінде командалар бір ауыздан 13-ші маусымнан бастап ойнауға шешім қабылдады. Алғашқы матчтар Аталанта, Сассуоло, Интер Сампдория, Торино Парма және Верона Калери арасында өтпек. Бұл матчтар наурыз айында коронавирус пандемиясына байланысты өтпей қалған еді. Халықаралық спорттық ату федерациясы Токио Олимпиадасына іріктеу жүйесінің жаңа нұсқасын жариялады. Жаңа жоба Халықаралық Олимпиада комитеті тарапынан қабылданып отыр. Ол бойынша келер жылы Финляндияда 10 метр қашықтықтан ұйымдастырылатын Еуропа чемпионаты мен Хорватияда болатын құрлық біріншіліктерін жолдама үйлестіретін іріктеу турнир ретінде өткізуді ұсынды. Жарыстар коронавирус пандемиясына байланысты кейінге қалдырылған болатын. 2020 жылғы жарыс күнтізбесі бойынша стенд атудан Еуропа чемпионаты Францияда, ал іріктеу турнирі болса Чехияда өтуі тиіс. Жарқын Нұрланұлы, Жетісу ақпараттар қызметі. Құрметті көрермен, әзірге осы. Біз өздеріңізбен 20:30-да тікелей эфирде қайта қауышамыз.